Әйел тек мұғалім мен дәрігер ғана емес, бүгінде ол әскери қызметші, шахтер, металлург, полицей, депутат, әкім және тағысын тағы. Олардың жаны нәзік болғанымен еңбегі ерлікпен пара-пар. Олар қызмет бабында түрлі қиындықтармен бетпе-бет келеді, бірақ мойыған емес. Ұйқысыз түндер мен дамылсыз күндерді де басынан өткереді, бірақ мамандығына деген махаббаты еш кемімейді. Қиында күрделі саланың бел ортасында жүрген қыз-келіншектер отбасының да ұйтқысы, аяулы жар ардақтана. Осындай қайсар жандар туралы келесі бейнематериалдан толығырақ. Полиция деген қызмет тек ер адамдарға арналғандай, дегенмен ішкі істер саласындағы темірдей тәртіпке бас иген арулар көп. Солардың бірі Салтанат Кушкалиева. 16 жылдан бері ерлермен қатар иық тіресіп еңбек етіп жүрген келіншек қоғам тыныштығын сақтауда қолтаңбасын қалдырып келеді. Әскери тәртіпке үйренген әйелдің күнтізбесінде мереке, туған күнге арналған арнайы уақыт жоқ. Бірақ қызметін қалтқысыз атқарып жүрген ол үйде аяулы ана, сүйікті жар. Работа, конечно, нелегкая. Бәрін бірде алып жүру оңай емес әрине. Жұмыстан кеш келетін кездерім жиі болып тұрады. Кейде үйге кіріп жатқанда кезекші бөлімнен бір жерде баланың жоғалып кеткен туралы ақпарат түседі. Ол кезде ештеңеге қарамай, бәрін тастап, бірден жоғалған баланы іздестіруге кетеміз. Таңға дейін көз ілмей жүрген кездеріміз де болған. Бірақ соған қарамастан жұмысым өзіме ұнайды. Әйелдер бәріне үлгеру керек деп ойлаймын. Ал бұл жалын би ансамблінің күнделікті дайындық сабағы. Ерекшелігі сол, мұң бұрала билеген жасөспірім қыздар музыканы естімейді, сөйлемейді де. Бірақ көріп отырсыздар, кәсіби бишілерден кем емес. Олар әуенді жүрегімен сезеді. Ансамбль талай байқауларда топ жарып, бас жүлдеге ие болып жүр. Көркемдік жетекшісі Майра Үмбетова бұл ортада еңбек етемін деп әсте ойламаған. Я когда впервые пришла в школу, я создала там ансамбль Аяулым. Алғаш рет мектепке келгенде Аяулым ансамблін құрдым. Бастапқы уақытта балалармен жұмыс істеу өте қиын болды. Қатты уайымдадым. Өйткені бидің қимыл қозғалысын түсіндіру қиынға соқты. Кейін өзімде ұмешара тілін түсіне бастадым. Жұмысымыз алға жүрді. Есімде ең алғашқы концертімді бергенде қуаныштан көз жасымды тия алмағанмын. Қызметі бұлттардың арасында, өмірі жер көкті шарлаумен өтетін әуе борт серіктерінің жұмысын көпшілік романтикаға толы қызығы көп деп ойлайды. Екінің бірі таңдай бермейтін осынау мамандықтың тұтқасын келесі кейіпкеріміз Наргиза Нұрдинова ұстапты. Бір қызығы, Наргизаның үйі әуежайға жақын орналасқан. Күнделікті ұшақтардың ұшып қонғанын көріп өскен бойжеткеннің бала күннен ақ авиацияға қызығушылық оянады. 10 жасынан бастап тілдерді терең меңгереді. Қазір борт серік ару ана тілінен бөлек орыс, ағылшын, түрік, Әзірбайжан және Қытай тілдерін жетік біледі. Әрине, әр кәсіптің өз қиындығы бар, бірақ Наргиза ешқашан таңдауына күмәнданған емес. Жұмыс барысында көптеген қызықты сәттер кездеседі. Бір күні жолаушыларымыздың бірі өз сүйіктісіне тосын сый ұйымдастырды. Бойжеткен әуе кемесінде жігітінің бірге ұшып бара жатқанын білмеген екен. Сөйтіп әлгі жігіт көпшіліктің көзінше үйлену туралы ұсыныс жасап, бәрімізді таңғалдырды. Өте әсерлі болды. Әйел заты араласпаған сала, ол қолын алмаған іс кем деген. Көрдіңіз, ердің ісіне араласқаны еркек болайын деген емес. Ол қазақ қыздарының қайтпас қайсар мінезінің көрінісі. Десек те олардың мойнына артылған бұдан да ауыр, бұдан да маңызды іс бар. Ол отбасы жылылығын сақтау. Ақылды әйел қашан да отбасы мен қызметін бірге ала жүреді. Қажет болса, әлемнің бесігін тербеуге құдіреті жетеді. Күмәніңіз болмасын. Гүлдана Байқызы, Арман Досмағамбетов, Мержан Аманжолов, Ақтөбе телеарнасы.